Қыс келіп, қар түскенде көлік тұрағы мәселесі әдеттегіден күрделене түсетіні бар, әсіресе ірі қалаларда. Бүгіннен бастап Астанадағы Нұржол бульварының бойы ақылы автотұраққа айналды. Жергілікті билік бұл тұрақ тапшылығын жоюдың ғамы деп отыр. Жаңа жүйе қалай жұмыс істейді? Әріптесім Гүлназ Қабидоллақызынан білеміз. Сол жағалаудағы Нұржол бульварының қос қапталына 472 көлік сият. Бүгінде әдеттегідей бос орын табу қиын. Жүргізушілер бұл жердің ақылы автотұраққа айналғанынан хабардар, бірақ төлем жүйесін түсіне алмады. Я в курсе, да, уже. Бүгін ешкім келген жоқ, қай жерге төлейтін, нақты қанша төлейтін, тарифті қалай бекіткені, оны ешқандай мен ақпараттандырылған жоқпын. Қала әкімдігі түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Саршынақ аязға қарамастан промоутерлер жүргізушілерге төлем тәртібін түсіндіретін түбіртектер таратып жүр. Сондай-ақ 109 нөміріне хабарласып, толық ақпарат алуға болады. Көлігіңізді жол жиегіне қойғаннан кейін 30 минуттың ішінде ақысын төлеу керексіз. Ол үшін тұрақ нөмірін білуіңіз шарт. Ал тұрақ нөмірі міне мынадай таблода көрсетілген. Оны есіңізге сақтап алыңыз. Содан кейін паркоматты іздейсіз. Нұржол бульварына мынадай паркоматтың бірнешеуі қойылған. Төлем жасау үшін алдымен қосасыз, сонан кейін жаңағы тұрақ нөмірін, өз көлігіңіздің тіркеу нөмірін теріп, аялдайтын уақытты белгілейсіз. Сосын әрине ақысын төлейсіз. Сағатына 100 теңге. Айта кетерлік, паркомат қағаз ақша қабылдамай, тек тиын немесе карточка арқылы төлем жасайсыз. Жалпы төлем жасаудың 6 тәсілі бар. Сайт, мобильді қосымша және SMS жіберу арқылы да өтеуге болады. Демалыс және мереке күндері көлік қою тегін. Сондай-ақ алтын қыран, халық қаһарманы ордені егерлерінен, бірінші, екінші топ мүгедектері, көп балалы аналар мен Ұлы Отан және Ауған соғысы ардагерлері мен Семей полигонынан зардап шеккен азаматтардан ақы алынбайды. Дегенмен жобаны жүзеге асырушылар халыққа тиімді тәсіл ұсынады. Я рекомендую вам все-таки. Мен мобильдік қосымша арқылы төлеуге кеңес беремін. Онда төлем әр минутына есептеледі. Ал паркоматпен төлесеңіз сағатын алады. Айталық, сіз көлігіңізді 20 минутқа қойсаңыз, онда қосымша арқылы 100 теңге емес, шамамен 30 теңге ғана төлейсіз. Ақылы автотұрақ Астанада өткен жылы теміржол сапар жайына енгізіліп, ондағы кептеліс мәселесін шешті. Қала әкімдігі жыл соңына дейін олардың санын 9000-ға жеткізбек. Бұл дұрыс деп ойлаймын. Бірақ оның мен автотұраққа ақша төлеп қойып кеткенде оның қауіпсіздігіне, оның дұрыс тұратынына ешкім маған кепілдік бермейді. Мен ақшасын төлеймін, жұмысқа кірем, кешкісін шыққан кезде машинаның бір жерінен соғып кетсе, түйіп кетсе, оны кім жауап береді дейді. Жоба жетекшілері біз мүліктің қауіпсіздігімен емес, жол бойына темір тұлпарын айлап қалдырып кететін жауапсыздарды азайтуды мақсат тұтамыз дейді. Сондықтан әрбір 15 минут сайын арнайы машина ақылы автотұрақ аймағын аралап фотофиксация жасайды. Егер 30 минутта төлем жасамасаңыз, құзырлы органға мәліметтеріңізді жібереді. Айыппұл құны 3 айлық есептік көрсеткіш. Гүлназ Қабидоллақызы, Әлібек Әлиев, қорытынды жаңалықтар.